Алматыны жасыл желек айландырған орталық бақ. Сенсеңіз мұның 160 жылдық тарихы бар. Сонау верный бекінісіне әскерлер орнығып жатқанда мұнда жасыл желек болды. Содан бергі 160 жылда қалай қызмет етіп, талай буынның алтын балалығының ордасы. Кеше бүгін ертеңі қандай? Бұл жайлы дәл қазір тарихқа толы Алматыда. Алматының ортасын ойып жатқан орталық демалыс бағының тарихы әрі де жатыр. Жалпы бұл жерге ешкім арнайы саябақ болсын деп аға шекпеді. Іле Алатау етегінің бойын орналасқан әсем шаһардың бұзылмаған географиялық көрінісі осы. Ертеректе ағаштарды шауып орнына ғимараттар тұрғызғаны болмаса, Жетісу өлкесі түгелдерлік ағашты тоғайлы болды. Алматы қаласы бостан босқа бақ қала деп аталмаған бекер емес оның атауы. Себебі бұрынғы заманнан бастап 19 ғасырдан бұрынақ, мысалы майор Перемышльский келгенде осы верный бекінісін салғанда соның өзінде, сол заманның өзінде 19 ғасырдың ортасында бұл жерде керемет бір жай қалған бақтар болды. Ол жерде алмалар, әртүрлі алмұрттар, әртүрлі өсімдіктер, шыршалар бәрі өсіп тұрған. Ал кейіннен 1856 жылы бұл жерде верный қаласы, верный бекінісінде бекінісі болды. Кейін 1867 жылы верный қаласына өз статусын өзгертті. Верный бекінісі салынған 2 жылдан соң кіші Алматы өзенінің аңғары бойымен оңтүстік шығыс жағынан қазыналық бақ ашылды. Саябақ болған соң табиғи көкжиектен бөлек мәдени көшеттер отырғызылуы керек. Алғашқы гүл көшеттері Ташкеннен, жем сұрыптары Ресейдің Никитин ботаникалық бағынан Пенза бағбан училищесіне жеткізілді. Алматының жасарып саялы баққа айналуына жалғыз ғалым Эдуард Баум ғана үлес қосты десек тарих кешірмес. Қала тарихында жиі айтылмағанымен қазақтан шыққан алғашқы агроном білікті бағбан есімін білуге тиіспіз. Бақтың ішінде бағбаншылар училищесі болған. Онда 10-15 баладай ұл балалар өздерін білім алып, соның ішінде қазақтың балалары болған. Мысалы бір адамды атап өтейін, ол Әбиір Түркебаев деген тарихшы, тарихта бір үлкен із қалдырған адам. Бұл бала революциядан бұрын керемет үздік бағамен осы бағбаншылар училищесін бітіріп, жақсы 5-4 деген бағаларды алып, өзі верный уезіне, өзінің туған ауылына барып, 1900 жылдары құрметті шатқалында өзінің бір тәжірибелік мектебін ашты. Эдуард Бауының жетекшілігіне берілген кезде орталық бақ жергілікті жұрттың сауық кеш құратын мекеніне айналған деп жазады сарғайған газеттер. Демалыс орнының қара жұмыстарына жергілікті қазақтар тартылған. 1856 жылы верный қаласында алғашқы қазына бағы отырғызылды. Ол қазір қазына бағы, қазір ол орталық демалыс және мәдени парк саябақ деп аталады. Алғашқы директор, басқарушысы Криштановский деген атақты бағбаншы болды. Негізінде бұл қазына бағының негізін салған, отырғызылған қазақ біздің қазақ жұмысшылары болады. Бір күннің ішінде 1887 жылғы бір құжатта бүкіл бір аты жөнінің ішінде бүкіл қазақтың фамилиялары болған, аты жөндері болған, бізді керемет қызықтырған және біз оған қатты қуандық бір жағынан. Қазыналы бақтағы жеміс пен әсемдік ағаштарынан бөлек жібек құрты өсіріліп, бал арасының ұясы да пайда болды. Бір жыл өте экзотикалық өсімдіктерді бауырына басқан оранжерея, гүл питомнигі қолға алынды. Бағбандық еңбекке қазақтан шыққан алғашқы агроном Әбиір Түркебаев тікелей атсалысты. Ол жас шәкірттерін көкөніс отырғызуға, бидай, картоп салуға, күнбағыс өсіруді үйретті. Соның ішінде өзінде ағайындары болды. Олар атақты кейін мемлекет қайраткерлері болған Еспер, Тоқай және Айтжан Түркебаевтар деген азаматтар болды. Соларды өз ағайындарын біргеді, сол ауыл шаруашылықта еңбектенуді үйретті. Мұндағы көк желкен көркемдік және тәжірибелікті биікке бөлінді. Гүлзарлар қыдырған адамның көзіне түсетін орталықтан орын алды. Бой аспанмен таласқан теректер пирамидалық есеппен отырғызылған. Түркебаевтың өзге бағбан Дүйсенбі Жарқынбаевтың
ortalık bakka koskan lüsün aytpay gitpegi bolmas. Osı pitomiktirde jumıs degen Düşenbi Jarkınbayev degen bizdin babamız, bağban babamız anız adam bop ketken, bırak köp adamlar onu tağı da bilmeydi. Son kezde atı belgili bop otur. Düşenbi Jarkınbayevdin ırpaqtarı bizdin muzeyge bir keremet kündü birege jadigeri tapsırıp otur, tapsırdı. Ol 1906 jılı атақты ғалым орманшы Эдуард Баумның өз қол қойған мадақтау қағазы. Онда Дүйсенбі Жарқынбаев үлкен іскерлік үшін, шеберлік үшін мадақталады деген мадақтау қағазы біздің музейдің бір залында көріп отыруға болады, көруге болады. Қазыналық бақ верні жұртын бірден өзіне баурады. Алдымен буфет пен асхана жұмыс істеп, бильярд ойнайтын киіз үй, спорт ойындарының құрылғылары орнатылып, би алаңы да ашылды. Орталық бақтың ортасындағы биялаңы дәл мұнда 1856 жылдары верна офицерлері өздерінің сүйіктілерімен келіп дөңгелене билей жөнелетін. Одан бергі бір жарым ғасыр ішінде әлі де өз сезім білдіріп билеушілер жетіп артылады. Алматы ғашықтары мұнда кешке жиналады. Патшалы билік кезінде баққа кіру ақыл еді. Ал 1905-7 жылғы төңкеріс кезінде мұнда верна жұмысшылары мен студенттер түрлі жиынмен құрылтай өткізетін орынға айналды. Кеңес үкіметі орнауы тұсында Қызыл гвардия отрядының қорғаныс шебіне айналды. Тіпті сол жылдары жыралыбы Жамбылға қатысқан жетісу ақындарының айтысы өткен тарихи бақ. 1910 жылы осы өңірде жетісу ақындар айтысы болды. Бұл осы өңірде жетісу ақындар айтысында осы жетісулық Жамбыл Жабаев атамыз өнер көрсеткен болатын. Кейіннен 1935 жылдан бастап Қазақ КСР-нің астанасы Қызылордадан Алматыға көшкен болатын. Осы астана болғаннан бастап осы өңірге көптеген көңіл бөліне бастады. 1876 жыл Петербургский ведомости газеті былай деп жазды. Верный бағының аумағы кең, көлеңкелі аллея, би залы, күнғағар, гүлзар және барлық бағытқа бұлақ суы сылдырап ағып жатыр. 1937 жылы осы Қазақ Алматы қалалық кеңесінің шешімімен осы орталық саябақтың маңынан хайуанаттар бағын ашу туралы шешім қабылданады. Осы кезде ең алғашқы директор болып Мырзахан Төлебаев деген кісі осы алғашқы хайуанаттар бағының директоры болды. Осы кісінің бастамасымен осы Кіші Алматы өзенінің бойынан 27 гектар жерге үлкен Алматы хайуанаттар бағы салынды. Бұл хайуанаттар бағы тек қана Алматы қаласының тек қана қонақтарының демалатын орны ғана емес, әсіресе жастардың ғылыммен айналысатын орталықтарының бірі болды. Десе де орталық саябақтың Алматы тұрғындарына демалыспен көтеріңкі көңіл күй сыйлап жұмысына кіріскені 1930 жылдардан басталады. 34 жылы Зеленстрой мәдениет және демалыс бағын бас жоспарға енгізіп түрлендірді. Су қоймасы маңында демалыс орындары ашылды. Әткеншектер жаңарып, жанданып қайта іске кірісті. Сол жылы орталық баққа орыс жазушысы Максим Горький есім берілген. Соғыстың алдында Горькийге арналып алып ескерткіште бой көтерген еді. Алайда тәуелсіз жылдардың келуімен тас мүсін өз орнынан жылыстап, қаланың өзге ауданын алмасты. 1935 жылдан бастап осы тәуелсіздік кезеңіне дейін бұл саябақ Горький атындағы саябақ болып аталды. Кейіннен осы тәуелсіздік алғаннан кейінгі орталық мәдениет және демалыс саябағы болып аталып келеді. Қазіргі таңда бұл аумақ 42 гектар жерді алып жатыр. Бұл жерде балаларға арналған ойын аттракциондары, мерекелік шараларға арналған сахналар, Спартак кинотеатры, сонымен қатар стадиондар, түрлі балаларға арналған ойын сауық орталықтары жұмыс істеуде. Соғыс кезінде саябақтың көлемі 120 гектарға жетті. 53 жылы Алматының өсіп дамуын орай, аумағы сәулет көркендік талаптарға сай қайта жаңарды. Бұл жолғы бас жобаны Казгострой проект сізді. Бақтың басты көркі жасыл желек. Казгострой проект бақ аумағын тағы да 5 гектарға созды. Алайда сол 125 гектардан қазір қалғаны 42 гектар. Есігінен енген жаның көзін баурайтын ландшафт
барлык саябакка тән кубулыз. Сенсеңиз бир мында кирген адамды Лениннин түктүгүлөмгө салынган бейнеси карсы алатын. Азыр казак ою бедер салынган жасыл желек алдыңнан чыгат. Совет өкмөтү кезинде ошо мына орталык саябакта Ленин атамыздын портрети именно ошо килем гүлзарынан жасалган. Onu istegem, o kezde men istegem. Ol men 83'ten beri negizi isteyim. Ol kezde tuura osu mına tusta bolatın. Lenin atamızdın süretin osu kilim gülzarmen jasağan ol kezde. Onu kel kırkıp, oğan karap, suğarıp tıratın. Kazır da isteuge bolat, bırak onday portret işkim baka ne istegen jok. A, oyu kazaktın örnekterin, kazaktın her türlü оюларын бәрін оны біз қазір жасап жатырмыз кілем гүлзарында. Кейіпкеріміз бағланның бағбандық салаға келгеніне көп болған жоқ. Дегенмен бір жылдың ішінде үйренгені көп. Кез келген тақыр жерді аз уақытта әсемдеп гүлдендіріп жібереді. Так, гүлдер ол жері Алматының жері әр жерде әртүрлі. Ол білмейсің қай жерде қандай екенін. Орталық бақтықы жақсы жері. Құнары жақсы өсет гүлдер. Өзім жақсы көретін гүл бегония. Бегония деген ол әдемі, бірақ сезімтал не болады, гүл болады. Орталық саябақтың кіреберісіне гүлзар сонау 50-ші жылдың ортасынан бері келушілерді қарсы алуда. Заман ағымына орай саясатқа сай түрленді. Түкті гүлзар маусымдық гүлдің сан түрі қазақ оюлардың ішіне сыйып кеткен. Міне қазір гүлдерді алып отыр, уақыты келді. Енді осында бір аптаның ішінде жаңа гүлдер отырғызамыз. Неғында кавровый, қазір бегония отырады осы жерге әр түрлі түсті. Значит, сол бәрі осы біздің еңбекшілердің еңбегі, біздің жұмыскерлердің еңбегі. Олар болмаса бұл болмайтын еді. Көптен көп жыл істеп жатқан адамдар бар. Оның ішінде міне мысалы Жеңіс Күл деген Бибігүл бригадир мастер бар. Солардың қолымен осы әдемі бүгінгі күнге жасап жатыр. Бақтағы гүлдер маусымдық болып бөлінеді. Қар аяғы кете ерте көктемде шығатын гүлдер қоңыр күзде отырғызылады. Үш ай қыста қатқан топырақ астында маужырап тамырын кейінге жайып алған өсімдікті еш жауын, жел шайып кете алмайды. Адам үшін әрбір гүл өзінің әдемі көрінеді. Бірақ та кейбіреуі өзіне мысалы тюльпан дейміз, қызғалға қағылдақта, ол уақытша. Екі аптаның ішінде сонымен әдемі жайнап тұрады, оның кейін екі аптадан кейін нелер түсіп кетеді, сонымен көріп атқаныңыз біз соны алып атырмыз. Оның орнына жаңа мен айтып кеттім, енді күзге дейін тұратын гүлдерді егеміз. Бұл Алматыда қыз ұзақ жатты. Мына жауқазындар сәуірде гүлдеп, әдетте мамырда орнына өзге өсімдік шығатын. Алайда бұл көктемде түкті гүлзардың ауысуы бір айға кешеуілдеді. Біз бұнда көктемдік гүлдер, қызғалдақ, гиацинт, мускарики деген гүлдер, ол көктемде өсетін гүлдер. Күзде егеміз, көктемде уже гүлдеп гүл шашады. И қазір уақыты келді оның. Қазір алып жатырмыз. Бұның орнына жазық гүлдер болады. О түрлі-түрлі нелер көп, бұнда кавровый деп аталады бізер. Бұнда гүлдер, мысалға, герань, бегония, альтернантера, юбель, көп гүлдер, неше түрлі седум бар, әр түрлі гүлдер дегеміз, араластырып. Мен өзіміздің қазақи ою өрнекпен жасалған ковер. Гүлі түсіп, сабағы солып, тамыры қалған мұнауырықтар қоқысқа кетпеді. Арнай көліктер оны ботаникалық баққа, жас бағбандар мектебіне жеткізіп береді. Ары қарай бір көктеген түптер мен жас ботаниктер айналысады. Өз уақытында балаларым келетін еді, балалармен келетін едік. Қазір немелеріміз келеміз. Осы бәрі тамашаланып, демалып, осы жерден көңіл көтеріп, жақсы қайтады. Әркен ағамыз 50-ші жылдан бері шаһардың коммуникация саласында қызмет етіп келеді. Жаңа отырғызылған көшеттердің көктеуі, сырттан жеткізілген гүлдердің жерсінуі, тіпті оларға түнде жарық пен күндіз жылудың түсуі де осы маманның мойнында. Кілем гүлзарын біз өзіміз 4-5 жыл болды қолға алдық. Негіз қаланы гүлдендіру бұрын ұмытылып кетті. А қазір соның бәрін қолға алып
гүлдөндүрүп жатırmız. Келген конактар болсун, туристтер болсун, келгенде кала гүл жайнап турса, ол бизге гүл үстүнө гүл болот. Ентиге жеткен эндиги бир кейипкерimiz Галымбек. Алгач ирет орталык бакка ауылдан остан 50 жыл бурун келгени әл есинде. Мен бала кезде келгенде ошо кылын гүлзар бар болатын. Ол кейиннен жок болуп кетти. 1990'dan баштап ол башы гүл паркты жок. Роза гана болду, башка гүл деген жок болуп кеткен. Сону биз мине 2013'ten баштап бәрін колга алып қазір қайтадан кілем гүлзарын, роза, басқа да гүлдер неше түрлі отырып жатырмыз. Негізі көктемде ең бірінші боп қызғалдақ, жауқазын қызғалдақ дейді, сол өсіп шығады. Біз соны күзде егіп қоямыз, көктемде шығып. Олар гүлдеп біткенде мына басқа гүлдерді отырға бастаймыз деген кезек бойынша. Бірінен кейін бірі келіп отырады. А қазіргі еккен гүліміз, например, неге дейін? Қар түскенше гүлдеп тұрады. Гүл бір үзім нәзік өсімдік. Оны дермезетінде отырғызып сақтаудың да қатаң шарттары бар. Мұндай қауырт маусымда гүлзар басында кемінде жүздеген бағбан жұмыла жұмыс істейді. Орталық бақтың суғару жүйесі ерекше. Сонау 30-шылардың өзінде мұнда арық жағалай суғарылатын болған. Арнайы алып бағы үшін қарағай, үйеңкі, көктерек, шырша, аққайың сынды алып ағаштар отырғызылды. Әрі саялы, бастысы ұзақ жасайды. Поливочный система. Оны әлі қосқанымыз жоқ. Қазір мына гүлдерді егіп болғаннан кейін оны қосамыз. Негізі өте ауыр мәселе суару деген. Сонымен басында біз поливочный машиналармен суарып отырмыз. Ал кейін қазір мына бәрі гүлдерді егіп болғаннан кейін мына поливочный системаны қосамыз. Енді менімше біздің мақсат осы келген адамдар көңілін көтеріп, осыған мәңіз беріп, тамаша болып осы жерден демалып, жақсы көріп кетсе, сол бізге рахмет сол болады. Одақ кезінде бұл аумаққа жеңіл көліктердің кіруіне қатаң тыйым салынды. Жасыл желек арнайы су құйғыш көліктермен суғарылды. Алматының климатына сай өсіп өніп, жеміс пен ағаштың түрлі өнімі көктеп өскен сондай әсембақ 1965 жылы КСРО-дағы ең үздік демалыс орны деп аталды. Алматыда ең көркем жасыл саябағы осы, қазір біз осында тұрамыз. Бұл парк өзінің несі 60-шы жылдарда басталған. Осы ағаштар, міне қазіргі өсіп отқан ағаштар 60-шы жылдарда тігіліп, міне қазір тамаша болып тұр. Екіншіден, бұл жерде қонақтар көп келеді. Өткен ғасырдың, яғни 1935 жылы мына саябаққа Максим Горький есімі берілді. Ал мына менің артындағы әткеншек шынжыр деп аталады. Сенсеңіз, бұл осында орнатылған алғашқы әткеншектердің бірі. Содан бері 80 жылдан асы уақыт өткенімен, ол алматылықтарға өзіне қуаныш сыйлап келеді. Дегенмен кеңестік кезден қалған әткеншектер көп емес. Осы шынжыр және мінген жанға Алматыны төбеден көрсететін мына алып айналма. Саябақтың аумағы бастапқы 125 гектардан қазір 42-ге дейін қысқарды дедік. 97 жылдан бері қолдан қолға көшті. Әр қожайын демалыс орнына өз мүлемдік жасады. Тіпті бір жылдары алып бақтың аумағына супермаркет салынып, шет жағы аспанмен таласқан зәулім үйлерге бөлініп берілді. Ондаған гектар жердің жылдар бойы өсіп жайқаған ағаштары кесілді. Бір кездегі арық бойлай суғару жүйесі де тоқтаған. Саябақ ішіндегі көл суы жартылай осында ашылған аквабаққа пайдаланылды. Есесіне соңғы жылдары қолға алынған гүл мәдениеті орталық бақтың бағын қайта ашқандай. Көркемдік ағаштармен бұрын кинодан ғана көретін гүлзарлар енді сізді Алматының бағынан алғашқы болып қарсы алады. Бір жарым ғасырдан бері алматылықтарға өзінің қуанышын сыйлап келе жатқан демалыс орны. Сенсеңіз, мұнда содан бері өзгермеген дүниелер көп. Мәселен, кейін менің артымдағы әткеншек және мына субұрқақ әлі күнге сол орнынан тапжылмаған. Яғни бұл саябақтың өмірі алдыдағы ғасырларға жетеді деген сөз. Сізбен бірге тарихқа толы Алматы.